Менин окуган мектебим Абай аудандагы Караулор аулундагы Казак орто мектеби. Жана да бул Казак аулу болду. Адебиет Абай эли болгондон кийин адебиет менен тилге үлкөн басымдык көрсөтүлүп отурду мугалимдер тарапынан. Мен бакыттуу окуучумун деп эсептейм, өйткөнү мага Казак адебиетинин кәсіби жазушы сабақ берді, Кәмен Оразалин. Ол енді кәсіби жазушы әдебиеттен сабақ берген мектептер некен саяқ шығар. Және де бұл Абай елінде болып тұрған оқиға. Бір сәтті айтайын, 10-шы класты аяқтағалы жатырмыз. Мен 10 жыл бойы жақсы оқыдым, алтын медаль деген болатын ол кезде. Соған үміт көрмін. Алтын медальді алу үшін математикадан жазған бақылау жұмысыңды және қазақ әдебиетінен жазған шығармаңды облысқа жібереді. Облыс орталығында арнайы комиссия қарап бекітеді. Олар қолдаса, сен алтын медаль аласың. Сонда менің жетекшім шығарманы тексеруші, шығармамның жетекшісі жаңа кәсіби жазушы Кәмен Оразалин болды. Тақырыбын осы күнге дейін есімде Абай романындағы халықтар достығы. Идеология ол кезде барын көрдіңіздер ғой, идеология бар әлі, халықтар достығы. Осыны жақсылап ашып жазғандай болдым. Ол кісі тексерді. Тексерді де жақсы жағымды бағасын берді. Дұрыс екен, кейіпкерлердің образын ашқансың, тақырыпты ашқансың, бәрі жақсы, алтын медальға ілігіп кетуің мүмкін деді де. Бір ескерту жасады. Шырағым, мына жерде сен бір сөзді пайдаланыпсың, аталмыш деген. Бұл қазақтың сөзі емес, аталмыш деген. Бұның әр түрлі варианттар бар. Аталған, кездескен, тағы да тізіп берді, он шақтысын тізіп берді. Бұл жерде татар тілінің иісі шығып тұр. Сондықтан да тілімізге сақ бол, тілімізге қамқоршы бол, тілді сақтай біл. Қазақтың тілі бай. Бұл ежелгі көне түрік тілінің негізі қазақ тілінде. Қазақ тілі түркі әлемінің тілдің негізі. Сондықтан да соны таза күйінде сақтай біл деген ескертпесі мен осы күнге дейін жадымда.